кәмелетке толмаған балалардың әуе билеттеріне 16 миллиард тенге субсидия бөлінеді ұлттық жоспарға сәйкес қаржыландыру келер жылдан басталады екі және 14 жас аралығындағы балаларға үшін жеңілдетілген бағадағы билеттер тек ел аумағында ұшуға алған. осы арқылы туристік операторларға билет құны үшін өтемақы төленет. мамандар мұның ішкі туризмнің дамуына қолдау болатын айтады жалпы 2025 жылға дейін отандық туризмді дамытуға 7 триллион теңгеге жуық қаржы бөлі жоспарланған жауаптылар инвестиция көмегімен туристер легін 8 миллионға жеткізбек